Ассалаумағалейкум, мінекей біздерде новый 5000 теңге шыққан. Ешқандай әңгіме жоқ, керемет. Бұның қай жері керемет дейсіздер о? Мұндай жіңішке. Бұрынғы 5000 теңге мынадай жалпақ болатын. Бір видеолардан көріп баламын, орыстар күліп. Мынау қаяқтың ақшасы деп прикол ұстап отқан. Енді мен айтар едім да жоғарыдағы азаматтарға, ағаларымызға, біздер де ұялмауымыз керек, қорықпауымыз керек та. Тіптен долларға ұқсатып шығару керек. Сол кезде теңгенің құны өседі. Долларға ұқсатып шығара беру керек. Тап доллар сияқты болмағанмен тұр тұлғасын сондай долларға келтіріп жасау керек. Мысалға мына жерде бір доллар дейді да, көрдіңіздер ғой да, әдемі. Кішкентай және ұзындау теңгеге қарағанда. Осылай шығара беру керек негізі, ұялмау керек. Неге десең, дүние жүзінде мысалға Қытайлар заттың екіншісін жасап, әлемге әйгілі болды. Қазір шетелде бір техника шықса, Қытай ертеңін соны жасап шығарады. Сату соның арқасында әлемнің барлық саудасын басып алды. Енді бізде мынау Индияның ақшасы, көріп тұрсыздар, Индияның ақшасы осында болады. Мынау енді рубль. Енді рубльді, рубльге келетін болсақ, бұлар долларға қарап істеген ғой. Вообще доллардан айырмашылығы жоқ. Дұрыстап бүйтіп қарап отыратын болсаң, көлемін, түр түсін, жаңағы бояуларын осы долларға ұқсатып жасайды. Енді мен айтар едім, қысылмау керек, долларға қаратып, осының көлемімен, осының түртісімен, осындай краскімен, осындай жазулармен, осындай бояулармен теңгелерімізді новыйдан басып шығара беруіміз керек. Ал әзірге енді мынау да қуанышты, енді бұрынғы 5000 теңге мынадай үлкен еді, қазір шүкір еді. Және де полный қазақша 5000 теңге, 5000 теңге.